Ал елордамыз дотациялық қаладан республикалық бюджет донорына айналуды. Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағындағы жетістіктер мұның айқын дәлелі. Нөмірі бірінші индустриалдық паркінде жоспарланған 21 жоба сәтті іске асты. 2500 тұрақты жұмыс орны ашылды. Нарықта 3 жыл бойы нәтижелі қызмет етіп жатқан Астана Солар компаниясы да осы қатарда. Тілшіміз Дариға Ташенова заманауи кәсіпорынның тыныс-тіршілігімен танысты. Күн энергиясын өндіріп, оны тиімді бизнес түріне айналдыру жылдан жылға қарқын алып келеді. Елде қуаттылығы 50 мегаватты құрайтын станса салынып бітті. Болашақта осындай тағы бірнеше нысан құрылысы жоспарда бар. Ол үшін мынадай фотоэлектр модульдер қажет. Қазақстанда бұл құрылғыларды Астана Солар компаниясы шығарады. Модульдер электр энергиясын біршама үнемдейді және арнайы күтімді қажет етпейді. Сондай-ақ жеке секторда пайдалануға жарамды. Планируется до 2020 года по указу президента. Елбасы 2020 жылға дейін жалпы энергетиканың 3% баламалы болуы тиіс деп тапсырма берген болатын. Біздің өнімге сұраныс бар. Көптеген компаниялар күн станцияларын салуға ниетті. Болашақта қуаттылығы 700 мегаватты құрайтын станциялар салынады деп жоспарланып отыр. Кәсіпорында 200-ге жуық жұмысшы қызмет етеді. Олар еуропалық технологияны шетелде меңгерген. Бүгін сол тәжірибені елде сәтті іске асырып жүр. Мен мұны құрылғыда күн ұяшықтарын әзірлеймін. Біріншіден оларды мынадай табель стрингерлерін енгізем. Инфрақызыл шамдар арқылы оларды дәнекерлеп жабыстырамын. Табель стрингер сағатына 38 модуль дайындап шығарады. Астана Солар Ортақ Азияда күн қуатын өндіруге қажетті құрылғыларды шығаратын бірден бір кәсіпорын. Жасыл экономика саласын тұрмыста енгізуді көздеген көрші ел мамандары да осында келіп заманауи технологияны игеруде. Жалпы бірінші индустриалды паркінде барлығы 50 инвестициялық жоба тіркелген. Олардың жартысы ел бюджетіне табыс әкеле бастады. 21-і қазіргі күні жұмыс істеп жатыр, іске қосылды. 29-ы 2017 жылына дейін іске қосылуға тиіс. Бірінші индустриялық аймақ 80%-ға толып, парктің құрылысына республикалық бюджеттен 19,8 миллиард теңге тартылды. Салық ретінде 31,8 миллиард теңге қазынаға қайта оралып келді. Бұл экономикалық аймақта жүзеге асқан жобалардың ішінде локомотив және электровоз құрастыру зауыттары, еврокоптер ұшақтарын шығаратын кәсіпорында ерекше атаған жөн. Өнімдердің экспорттық әлеуеті де айтарлықтай жоғары. 2001 жылдан бері шамамен 9 миллиард теңгенің өнімі шекара асты. Шетелдік инвесторлардың да қызығушылығы жыл санап артып келеді. Шетелдік инвесторлар нөмірі 2-ші индустриалды парк құрылысына да ерекше ықылас танытып отыр. Жаңа экономикалық аймақтың көлемі 433 гектарды құрайды. Құрылыс 2 жылдан кейін, яғни 2017 жылы басталады. Бүгіннің өзінде мұнда түрлі инновациялық технологияларға негізделген трансұлттық компаниялар мен әлемдік брендтер осына шақырылуда. Дариға Ташенова, Есбол Мұратұлы, 24 кезет, Астанадан.